Тақырыпқа тоздық. Елбасының үндеуін тыңдаған экономикалық сарапшылар жаңа бастама әлеуметтік ахуалды одан әрі жақсартуға серпін береді деген сенімде. Әсіресе тұрғын үйге қатысты мәселе баспанасыз жүргендердің 90%-ның мәселесін шешет. Ал төмен айлыққа қараған жұмыскерлерге салықтық міндеттемені 10 есеге түсіру әлсіз топтың әл-ауқатын арттырады дегенді алға тартуда. Жұмыс істеймін деген жандарға қажетті жағдайдың барлығы жасалмақ. Азаматтарда тек алға деген талпыныс болса жеткілікті, дейді экономист Нұрлан Жазылбеков. Бірінші бағытында тұрғын үй мәселесін айтылып жатыр. Тұрғын үй мәселесі өте бір күрделі бір мәселе, себебі бүгін осы елбасының жолдауында айтылған нәрсе бүкіл қазақстандықтардың тұрғын үй мәселесінде проблемасы болып жүрген адамдардың проблемасы шешіледі деген сөз. Екіншісі, мынау салық жағы деп ойлаймыз. Салық деген енді бүгінгі күнде көп адамдар төменгі айлық алып отырған жалақыларынан 10%-ден енді 1% салық төлейді, подоходный налог. Қалғаны олардың өздерінің айлығына қосылып, мына айлықтары көбейеді деген сөз. Мына көп отбасында 4-5 адам істеп төмен айлық алатын адамдарға бұл үлкен бір жетістік деп ойлаймын. Үшіншісін айтсақ, мынау білім жағына. Бұл енді бүгінгі күнде өте бір керек, күрделі керек нәрсе, себебі мына біздің қазір жастардың біліміне өте көңіл бөлініп отырғаны, себебі олардың мына бүгінгі мынау біліміне, тұратын жеріне, жүрген жүрісіне үлкен көңілі отыр. Общежитие болсын, білімі болсын, стипендиясы болсын, ол үлкен керек нәрсе деп ойлайды. Төртінші, мынау микрокредит алайын деп отырмыз. Бұл енді үлкен көмек көрсететін бізге, қоғамға. Мына кәсіпкерліктердің саны көбейді. Мына бүгінгі жұмыссыз не істейін деп жүрген адамдарға мынау кәсіпкерлер палатасының арқылы консультация алып, сол микрофинансының қаражатын алып, өзі бір кәсіп ашуға жағдай туып отыр. Бесіншісі, мынау бізде газификация деп отырмыз. Газафия 9 облыстарда газмен қамтып, мынау бүкіл еліміздің мына экологиясын жасарту. Мынау үлкен маңызы бар, себебі көріп отырмыздар, біздің Астанамызда болсын, Алматымыз болсын, мынау газдың жоқтығынан мынау кейбір аудандарда түтін болып отыр. Бұл тек қана үкіметтің, тек қана парламенттің жұмысы, бүкіл қоғам, бүкіл ел болып осы елбасының 5 берген бағытын бәрі бірге ғана орындасақ, бірге бұл орнынан келеді.